Қайырлы кеш! Бүгін, мінекей, біздің дастарханымызға, кешкі дастарханымызға Вьетнам Халық Республикасынан мынадай керемет дәм келіп жатыр. Бұл дәмді бізге оқушының анасы алып келіп жатыр. Сол жаққа демалысқа барып, керемет демалыс болып, және бізге, мінекей, сарқыт алып келіп жатыр. Қазір дәмін алып көрейік, дәмі қалай болар екен. Біздің ана базардағыдай сияқты, бірақ бұл жерде кішкене свежий лау болып тұр да. Ал қане, мынаның дәмін көрейік енді. Таза, кәдімгі біздің натуральный сок тар сияқты. Қалай ашатынын білмей едік, ашып, ішіп көріп жатырмыз. Бұндай енді біздің жақта коробка дағы сок тар сияқты ғой енді, бірақ күшті дәмі енді, керемет. Мынадай ішінде несі бар, каша сияқты болып тұр. Күшті енді, өте дәмді екен. Рахмет, жортқанда жолы бола берсін. Бізге осындай сыйлық әкеліп берген оқушының мамасына көп көп рахмет. Өте дәмді болды, керемет.